қайырлы күн ұстаздар ә, бүгін біз ашық сабақ өтеміз бұл 5 жас балаларға арналған айгөлік тобы балабақшадағы ең алдымен бізде әрине форма болу керек сосын ә, сәлемдесіп баламыз балалармен ә, бүгінгі қандай күн ауа райы қандай барлығын балалардан сұрақ жауап арқылы сұрап біліп алуымыз керек ой толғау жасауымыз керек Ү, алғашқы қоңырауды мектепті және сабақты түсіндіріп ә, балаларға ұстаздың кім екенін оқушы кім білім алу керектігін барлығын ә, айтып түсіндіреміз және балаларға алдын ала берілген үм, білім туралы жаттауларын сұрап аламыз яғни алдын ала біз балаларға екі апта алдын жаттаулар береміз білім күніне орай сол жаттауларды әр баладан сұрап аламыз әрине барлық баладан жеке жеке сұрап алуға әрине уақыт кетеді Үм, барлық бала бір бірін тыңдап жаттауларын айтады білім күніне арналған ұстаз туралы жаттауларын айтады сосын балаларды Үм, ойларын тағы да қызықтыру үшін сабақты сергіту сәті болу керек міндетті түрде әрбір сабақта біз балабақшада негізінде ә, солай сергіту сәтімен ойын күлкі арқылы балаларды ойнатып отырамыз сергіту сәті баланы жалықтырып жібермейді сабақты кез келген сабақты былай қызықты өтуге үлес қосады сергіту сәті жаттауларын сұрап болғаннан кейін сергіту сәтін сұраймыз сергіту сәтінің түрлері өте көп бірі би арқылы болса бірі өлең айту арқылы қолды басты аяқты қимылдатып ә, баланы бір икемге келтіріп мысалы билетіп деген сияқты ә, қимылдату керек сол кезде баланың ойы бөлінеді ә, сабақ қызықсыз болып ұйқысы келіп отырған балалар орнынан тұрып билеп көңілдері көтеріледі сабақ одан да қызықты болады сол үшін әр сабақта ә, сергіту сәті міндетті түрде керек қазір балалар ә, сергіту сәтін жасап жатыр сергіту сәтінен кейін балалар хор өлең айтып жатыр хор ә, өлең бұл білім туралы мектебім ә, балабақшам деген әр түрлі хор өлеңдер бар біз балаларға әдетте күнделікті бір өлең тұрыпқа тұрсамыз яғни хормен айтуды бірге музыка интонациясымен бірге қосылып айтуды да бала үйрену керек осы бала бақшадан бастап барлығы қалыптасады бірде билеу бірде өлең айту хормен ырғағына қарай созылып айту деген сияқтының барлығын бала садиктен үйренеді балабақшадағы сабақ күнделікті бір жоспармен бекітілген жоспармен өтіледі ата аналардың күмәні оған болмаса да болады бұл жоспар баланың дамуына қол моторикасының дамуына барлығы сөзі қорының қосылуына және ықпал етеді іс қимылдар арқылы баланы ойын арқылы дамытуға үлес қосады әрбір сабақта бала әр әртүрлі нәрселерді игереді мысалы білім күнінде біз балаларға білім туралы өлеңдер жаттатқыздық тақпақ жастатып білімнің не екенін біз күнде оқу керектігімізді сабаққа болашақта сабаққа баратындарын мектепке яғни барлығын айтып түсіндірдік балдар жақсы түсінді деген ойдамын